президент қол қойған ақылды шаһар долбарын қауіпсіз шаһар компаниясының ішкі ашыруының мәселелері деп аталған жарлыққа лайық ұйғарым құқықтық мемлекеттік орган және ішкі істер министрлігі болмақшы. Санабиптік өнектүрі министрлігі 10 күннің аралығында қауіпсіз шаһар автоматташтырылған мағлұматтық тотымын өткеріп береді. Башқа прокуратура осы былтырғы жылдан берке тәртіп бұзулардың барлық мағлұматтар базасын қауіпсіз шаһар автоматташтырылған мағлұматтық системасына береді. 2019 жылы іште баштаған қауіпсіз шаһар долбары бойынша Бішкек, Ош сияқты елді шаһарларға Бішкек-Торғарт, Бішкек-Ош автожолдарының бойына камералар орнатылған. Ош шаһарында осы қауіпсіз шаһар долбары биыл 16 сентябрьден баштап іште баштады. Анда 60 жерге камера орнатылған.